Қайырлы кеш, қадірлі шәкірттер, сіздермен бірге бүгін тікелей эфирде Дәурен Наурызбайұлы, ұбт академиясының Қазақстан тарихы және дүниежүзі тарих пәндерінен онлайн курстарының авторы, ұбт ға дайындалуға арналған Қазақстан тарих пәнінен оқу әсемлік құралдың авторы. Жаңа ғана өздеріңіз көріп жатқан бір жағдай бар. Біз Инстаграм желісінде Қазақстан тарих кітабының жарыққа шығуына байланысты мәлімет салдық. Және болжам бойынша ақпанның ортасы шығады дедім, және өздеріңізде куә болған шығарсыздар деп ойлаймын. Егер куә болсаңыздар, сол постты міндетті түрде Инстаграм парақшамда қарарсыздар. Қазақстан тарих кітабы ақпанның ортасында шығады бұйыртса болар. Ал енді негізгі бүгінгі бас қосып отқан жағдайымыз, бұл әрине Қазақстан тарих пәнінен нұсқа талдауға бағытталған жұмыс. Соның ішінде 2020 жылғы маусым айындағы нұсқалар талдаудың қажеттілігі бар деп есептедік. Өйткені өздеріңіз қаңтар айында тапсырып жатқан ОБТ-дан куә болып та жатқан шығарсыздар, негізгі басымдық сол 2020-ның маусым айына беріліп отыр. Ендеше қадірлі шәкірттер, дайын болсаңыздар, белгі бере қойсаңыздар, біз нұсқа талдау жұмысын бастайық. Бәрекелді. Сонымен қазір алғашқы нұсқаны назарларыңызға ұсынатын болам. Алғашқы нұсқаны көрейік. 2020 жылғы нұсқа екен. Сұрақтарын қарайық. Талдайық бірге. Бірақ енді бұл жерде жауап жазып отыру міндетті емес, мен тіке талдап отырам. Сосын енді қосымша сабақ соңында осы талдаған нұсқа бойынша сұрақ болса, сабақ соңында міндетті түрде сұрақтарыңызды қоярсыздар. Ол сұрақтарға да бірлесіп жауап беретін боламыз. Ерлан, ұсынылған нұсқа анық көрініп тұр ма? Маған бір белгі бере қойсаңыз. Назарға ұсынылған нұсқа анық көрініп тұрса, белгі бере қойсаңыздар. Жақсы. Сонымен алғашқы сұрағымыз, бұл мезолит заманда күшейген ұжымдық қауіммен байланысты деп берілген. Енді бұл сұрақ өздеріңізге жалпылама таныс болуы тиіс. Жалпы мезолит дәуірі деген бізде алтын көпір қызметін атқарады деп қарастырып жүрміз. Әсіресе анау ежелгі тас дәуірін қарастыратын болсақ, палеолит пен неолиттің арасын жалғап тұрған дәуірдің мезолит екендігін білесіздер. Бұл ретте біз жалпы адамдардың топтасуына да мұқият болуымыз керек. Өздеріңізге таныс мәлімет, ең алғашқы адамдар бастапқыда тобырға топтасқан болатын. Бірте-бірте кейінгі палеолитте ру деген ұғымның қалыптаса бастағанынан өздеріңіз хабардар шығарсыздар. Ендіше кейінгі палеолитте қалыптаса бастаған адамдардың ұжымы қандай десе, біз ру деген түсінікке мұқият мән беруіміз керек. Ал дәл осы рулық қауым қашан күшейді деген сауал туындайтын болса, онда біздің негізгі баса назар аударатын дүниеміз, ол әрине сөз жоқ, рулық қауымның мезолит заманында күшейгендігі болар. Сондықтан сұрақты төтесінен қарастырып отырмыз. Мезолит заманында күшейген қандай қауым десе, біз міндетті түрде рулық қауымға назар аударуымыз керек. Бірақ жаңа өздеріңізге де жоғарыда атап өттім. Рулық қауымның негізінен пайда болған уақыты ол кейінгі палеолитпен байланысты деп балалар. Екінші сұраққа назар аударып қарайтын болсақ, солтүстік Қазақстанда ғалымдар зерттеген ерте темір дәуірінің обалары берілген. Бұл ретте енді 4 бірдей обаның бар екендігінен сіздер хабардарсыздар. Бұл ретте тек қана мәселе бірлік Алпқаш пен шектелмеу керек. Бірлік Алпқаш, Покровка және Бектеңіз деген 4 бірдей обаның бар екендігі сіздерге жақсы таныс деп ойлаймын. Сол себептен мұқият назар аударарсыздар. Солтүстік Қазақстандағы ғалымдар зерттеген ерте темір дәуірінің обалары қандай десек, біз Бірлікті қарастырамыз, Алпқашты қарастырамыз, Покровканы қарастырамыз және Бектеңізді қарастырамыз болар. Бұл яғни біздің бүгінгі қарастырып жатқан аралығымызда солтүстік Қазақстан өңірінде 4 бірдей оба бар деген сөз болар. Бірлік, Алпқаш, Покровка және Бектеңіз деп атап өттік. Жалпы еліміздің солтүстік өңірі өздеріңізге қай тұрғыдан таныс, әсіресе бұл өңірдің біздің заманымыздан бұрынғы 1-ші мыңжылдықта көшпелі өмір салтына ауыса бастағандығымен де танымал болуы тиіс. Дәл сондай бағытта қамтылып жүрген сұрақ бар. Біздің заманымыздан бұрынғы 1-ші мыңжылдықтың басында солтүстік өңірде жалпы Қазақстан аумағында бір негізгі басты өзгерістердің бірі бұл әсіресе солтүстік Қазақстанға қатысты бұл жерде 1-ші мыңжылдықпен байланысты екендігі. Бұны мұқияттап айтып отқан себебім, дәл осы сұрақ дәл солтүстік Қазақстанға келгенде олардың көшпелі өмір салтына ауыса бастауы біздің заманымыздан бұрынғы 1-ші мыңжылдықпен байланыстырылады балалар. Әрине, бұндай аралықты қарастыра отырып, біз мәдениет мәселесін де ұмытпауымыз керек. Дәл солтүстік Қазақстан жағдайына келген кезде бұл өңірде Ұлыбай деген мәдениеттің таралғандығын хабардарсыздар деп ойлаймын. Ендеше сол солтүстік өңірді мекендеген Агипей тайпалары қалдырған ең негізгі мәдениеттің бірі қандай десек, біз оны міндетті түрде Ұлыбай мәдениет деп атап өтеміз. Жалпы ерте темір дәуірінде солтүстік өңірде Агипей тайпасы мекендегендігінен сіздер жақсы хабардарсыздар деп ойлаймын. Бұл бір деп қояйық, ал екінші негізгі мәлімдемеміз, әсіресе осы тақырыптың шеңберіндегі басты мәлімдеме деуге де болатын шығар, бұл ерте темір дәуірі деген мерзімнің қай ғасырлар аралығын қамтитындығы. Сіздер білесіздер, темір дәуірі екіге бөлінеді, соның ішінде ерте темір дәуірі
біздің заманымыздан бұрынғы 8-3 ғасырлардың аралығын қамтиды. Ал кейінгі темірді өздеріңізге тағы да мәлімет, біздің заманымыздан бұрынғы 3 ғасырдан бастап, біздің заманымыздың 6 ғасыр аралығын қамтиды балалар. Үшінші сұрағымызға қатысты. Жалайырлар тайпасынан шыққан Темучиннің бірде ең жақын досы кейде қас жауы болған кім деп жатады? Бұл ретте енді мұқият болуымыз керек мәлімет. Назар аударып қарарсыздар. Жағы бұл ретте Жамұқаның есіміне мұқият мән берулеріңіз керек. Жалайырлар тайпасынан шыққан Темучиннің бірде ең жақын досы кейде қас жауы болған кім десе, Жамұқаның есіміне мұқият назар аударып қарарсыздар болар. Бірақ енді бұл аралықты қарастыра отырып бір мәселені де ұмытпауымыз керек. Мен бұл ретте мәлімдемені Мұқлайға қатысты жасағым келіп отқандығын біліп отқансыздар. Мұқлайдың жағдайында оның Темучинмен үлкен байланысы бар екендігін және жалайырлар ішіндегі Темучиннің ең жақын адамы шешен ақын ретінде танымал деп, батыр ретінде танымал деп өздеріңізге онлайн курс барысында атап өткен едім. Сондықтан Мұқлайдың есімі бұл қырынан өздеріңізге өте жақсы таныс деп ойлаймын. Мұқлай жалайырлар тайпасының ішіндегі Шыңғысханның ең жақын адамы шешен әрі батыр деп сипаттаған болатынбыз. Ал Жамұқаның жағдайын өздеріңіз көріп отырсыздар, ол Темучиннің бізге ең жақын досы, кейде қас жауы, тіпті кейде тыңшысының қызметін атқарған дейді балалар. Егер қарастырылған аралық толықтай түсінікті болса, қадірлі шәкірттерім, белгі бере қойсаңыздар, себебі біз үшін кері байланыс өте маңызды. Сондықтан біз ары қарай жұмысымызды жалғастырайық. Төртінші сұрағымызға қатысты, сұрақтың қойылуы сипаты дұрыс еместігіне мұқият назар аударып қарарсыздар. Әсіресе сақ дәуір жататын қайымдар табылған аймақ деген сұрақ берілген, бірақ негізі сұрақта аймақ деген сөз болмауы керек. Негізі сұрақтың дұрыс қойылуы сақ дәуіріне жататын ханшайымдар деп қойылса жеткілікті. Енді сұрақ дәл солай қойылса, әрине біз Тақсай және Үршір деп жауап беретіндігіміз ақиқат. Тақсай ханшайымның еліміздің батыс өңірімен, әсіресе мынау Орал өңірімен байланысты екендігін жақсы білесіздер деген ойдамын. Ал Үржарға қатысты мәселе туындаған кезде, Үржар бұл енді еліміздің шығыс өңірі, яғни шығыс Қазақстандағы Үржар деген ауданның бар екендігінен сіздер жақсы танысыздар. Әбурайхан Әл-Бируни 5-ші сұраққа қатысты қамтылған бізде. Әбурайхан Әл-Бируни бізде 973-1050 жылдар аралығында өмір сүрген көрнекті ағартушылардың бірі. Оның біз жалпы негізінен 3 бірдей еңбегін қамтып жүрміз. Енді алғашқысы деп дұрыс жауап нұсқасына назар аударып қарасақ, бұл ретте бұрынғы ұрпақтар ескерткішіне өздеріңіз куә болып отырсыздар. Ал бұрынғы ұрпақтар ескерткішінен бөлек оның Дүтән деген еңбегінің бар екендігін, оның Асылтасты деген еңбегінің бар екендігінен сіздер жақсы хабардарсыздар деген ойдамын балалар. Енді тақырыбымыздың шеңберінде тағы да бір қарастыратын мәлімет, бұл Ұлы Отан соғысынан кейінгі жылдары металлургия зауыты қайғылы іске қосылды деген мәлімет берілген. Бұл ретте енді шатыспас үшін бірден айқындап алуымыз керек, дұрыс жауап нұсқамыз бізде Теміртау қаласы. Енді Теміртауға қатысты қоса кететін негізгі мәлімет, бұл жерде Қазақ металлургия зауыты деген атпен танымал болды. Сондықтан оның дұрыс атауын да толықтай атап өткеніміз жөн балалар, яғни Қазақ металлургия зауыты қайғылы да іске қосылды десе, Теміртау қаласында іске қосылды. Ал одан бөлек тағы да бір маңызды жетістіктердің бір ретте атап өтетін жағдай, жалпы Теміртау өңірі, соның ішінде жаңағы біз айтып отырған металлургия зауыты одақ көлемінде өте танымал кәсіпорындардың бірі болды балалар заманында. Ал бірақ бұл Теміртауға қатысты айтылатын тағы бір деректі ұмыта қоймаған шығарсыздар. 1958 жылы дәл осы Теміртаудағы металлургия зауытында Теміртау өңірінде үлкен әлеуметтік наразылық орын алып өткен болатын. Көбінесе бұл енді әлеуметтік жағдаймен байланысты болды. Енді әлеуметтік деген сөздің астарында тұрған жағдай, бұл көбінесе жұмысшыларға жалақының дер шағында берілмеуі, олардың тұрғын үй мәселесінің дұрыс қамтылмауы, азық түлікке қатысты туындаған мәселелер Теміртаудағы наразылықты тіптен өршіте түскен болатын. Сол себептен де біздің атап өтетін негізгі дүниемізде сол 1958 жылы әлеуметтік наразылық қайғылы да орын алды десе, Теміртау қаласында орын алды дейміз балалар. Әрине енді бір сұрақтың шеңберінде көп не айтуға болады, бірақ менің сіздерге ұстанып отқан бүгінгі позициямды байқап отқан шығарсыздар. Негізінен мен бір тақырыптың шеңберінде қайын мәселе маңызды деп санасақ, сол нәрсеге сол сұрақтың көлемінде ең актуалды деген мәселелерді басты назарға алып отырмыз. Келесі 7-ші сұраққа назар аударып қарайтын болсақ, балалар, 7-ші сұрақтарыңызда сіздерде 1937 жылы қабылданған тарихи құжат деген сұрақ берілген. Енді 2020 жылғы ұбт нұсқаларымен жұмыс жасап жатқан кез келген оқушы үшін бұл енді сүйікті де сүйкімді, сабырлы да салмақты, байыпты да көңілді сондай бір сұрақ екендігі өздеріңізге жақсы белгілі. Енді бірінші кезекте жауап нұсқасына назар аударып өтейік. 1937 жылы қабылданған құжаттың Қазақ КСР-нің конституциясы екендігі болар. Иә, бір жағынан дұрыс айтасыздар, бұл өз заманының хит сұрағы.
2020 жылғы бұтының кит сұрақтарының бірі бағанаға әбу райхан әл-бирунимен байланысты сұрақ болса, екінші бір сұрақ дәл осы 1937 жылы қабылданған тарихи құжатпен байланысты болды. Бірақ енді біз конституция мәселесін қарастырған кезде, әрине дәл осы тұсқа қатысты бір мәселені атап өтуіміз керек. Мұқият есте сақтайтын мәселе деп бұған дейін атап өттім. Бізде жалпы өзіміз өткен ғасырда КСРО-ның құрамында болғандығымыз белгілі. Жылдың 5-ші желтоқсанында қабылданғандығынан хабардарсыздар балалар. Дәл осы 5-ші желтоқсанда қабылданған, мен енді мына жерге 12-ші ай деп жазып қояйын, сіздерге түсінікті болсын деген ниетпен. 5-ші желтоқсанда қабылданған ниеті 1936 жылы. Ал енді әлгі КСРО-да болып жатқан өзгерісті шебер орындауға дағдыланған сол кездегі біздің өлкедегі билік қазақ КСР-дің конституциясында қабылдады. Қазақ КСР деп сенімді түрде айтуымның да негізгі себебі түсінікті деп ойлаймын, өйткені дәл осы қабылданған 1936 жылғы КСР-ның конституциясына сәйкес біздің ендігі атымыз Қазақ КСР деген атпен танымал болған болатын, сөйтіп Қазақ КСР өзінің конституциясын 1937 жылдың наурыз айында қабылдады балалар. Бұл да енді маңызды басты деректердің бірі. Яғни конституцияның қабылдану заңдылығын қарайтын болсаңыздар, көбінесе бір жылдан кейін бізде конституцияның қабылдануы өте белсенді түрде жүзеге асқан. Олай деуінің негізгі себептерінің бірі тоқырау жылдары. Өзіңіз білесіздер, тоқырау жылдары бізде 1960 жылдардың ортасы мен 1980 жылдардың ортасының аралығын қамтиды. Ендеше осы бір бөлікке назар аударатын болсақ, сол тоқырау жылдары ортасында КСРО конституциясының 1977 жылы қабылданғандығынан сіздер хабардарсыздар деп ойлаймын. 1977 жылы КСРО конституциясы қабылданды. Енді өздеріңіз біліп отқандай, біз Қазақ КСР-нің конституциясы мәселесіне келсек, Қазақ КСР-нің конституциясының 1978-дің сәуір айында қабылданғандығынан хабардарсыздар деп ойлаймын. Тағы да өздеріңіз бір мәселені ерекше байқап отқан шығарсыздар, бір жылдық өзгеріс, яғни араға бір жыл салып, тоқырау жылдарында біздің конституциямызда жарық көрді Қазақ КСР-нің 1978 жылдың 20 сәуірінде, дұрыс айтасыздар, мына жерде Ұлпан енді біздің курсқа қатысып жүрген шәкірт болғандықтан оның күнін де нақты біліп отыр, сондықтан енді біз сәуір деп жазайық, бірақ сәуірдің 20 екенін ұмытпаңыздар. Яғни осыдан көріп отқан шығарсыздар, араға бір жыл салып біздегі өлкедегі жағдайдың қайталанатындығына мен мұқият мән берулеріңізді сұрап отырмын. Өздеріңізге танымал бір сөзбен айттым ғой, Ресей түшкірсе Қазақстан жайқамалла деп отырады деп. Енді бұдан онлайн курсқа қатысатын қай шәкірт болмасын жақсы біліп отыр деп ойлаймын. Өздерінің сол курс барысында аталып өткен маңызды мәліметтерінің бірі ғой. Енді мәселе бір тағы нәрсені ұмытпауымыз керек балалар. Маған осы чатта өздеріңіздің тараптарыңыздан керек болып отқан жауап Қазақ АКСР қай жылдар өмір сүргендігін айта қойыңыздар. Қазақ АКСР қай жылдар аралығында өмір сүрді? Дұрыс айтасыздар, мына жерде міне Ерлан жауап нұсқасын өтеді жөнді бастады. 1920 жыл мен 1936 жылдың аралығы деп. Қалғанын қосылып жатқан оқушыларға да дұрыс дегім келеді, өйткені сіздер дұрыс қамтып отырсыздар. Қазақ АКСР, яғни Қазақ автономиялы кеңестік социалистік республикасы кәдімгі міне. Мына Қазақ АКСР-ның өмір сүрген уақыты тең болады деп айтайық. Өздеріңіз дұрыс айттыңыздар, 1920-дан бастап 1936 жылға дейінгі аралықты қамтиды. Бұл айтуымыздың негізгі себебі 1936 жылы қабылданған КСРО конституциясы бойынша біздегі мына бір әріптің түсіп қалғандығын айттық. Біздер 1936 жылдан бастап тарих сахнасында Қазақ КСР деген атпен белгілі болдық балалар. Осыған да мұқият назар аударасыздар. Енді келесі 8-ші сұрақтың төңірегінде жұмыстап көретін болсақ, сол Қазақ АКСР-ның құрамы туралы айтылған. Соның құрамында Сырдария облысына кіретін уездердің ішінен артығын анықтаңыздар деген балалар. Бұл ретте ең маңызды мәселеге қарастыратын болсақ, жалпы артығын тапты екенде Сырдарияның еліміздің оңтүстік өңірінде орналасқандығын көріп тұрған оқушы үшін бұл жерде Павлодарды табу тіпті қиындық тудырмайды деген ойдамын. Марал, сіздің кітабыңыздың арқасында 17-20 алып жатырмын деп оқып отырмын ғой. 20-дан 17 алып жатырмын дейді, 15 плюс дейді. Қуаныштымын. Қуаныштымын, өте қуаныштымын. Жалпы кітаппен жұмыстанып жатқан, менің үнемі өткізіп жатқан шеберлік сабақтарымды құр қалдырмай жүрген, онлайн курсқа қатысып жүрген оқушылардың білім сапасы жақсарып келе жатыр деп сеніммен айтуға болады. Егер сол сөзіме растайтын оқушылар болса, комментарийде плюс беріп отырсаңыздар болады. Білім деңгейлеріңіз артып, сапаларыңыз айтарлықтай жақсарып, тарихта өздеріңіз үлкен жетістікке жетіп келе жатырсыздар деп ойлаймын. Сондай сенімділігім бар. Бәрекелді. Шын көңілімнен қуаныштымын және еңбек жалғасын. Дамыл табуға болмайды. Үнемізден істе болу керек және курстағы
білім ол енді біздің тәжірибемізге негізделгендіктен сіздерге жетістікке жеткізбей қоймайтындығы ақиқат. Тоғызыншы сұрақ, азық-түлік салғырты енгізілген уақыт дейді. Бұл ретте енді мен сіздерге салғырт деген сөздің мағынасына мұқият мән беруді сұрап отырмын. Бұл ретте жалпы қазақта салғырт деген сөздің де мағынасы, білесіздер ғой, бір күйсіз нәрсеге қатысты айтылатын дүние ғой. Салғырт деген сөз. Яғни бұл ретте біз әскери коммунизм саясатын меңзеп отырмыз, дұрыс айтасыздар. Бұл ретте мен сіздерге енді негізгі шолуды жасап өттім қайқырынан. Бұл енді көбінесе сол азамат соғысы жылдары орын алған саясат қой. Сондықтан бұл саясатты қарастырған кезде толығынан өзімізге түсінік белгілеп алу керек. Яғни әскери коммунизм деген саясат ол 1918 жылдан бастап 1920 жылға дейінгі аралыққа тән деп. Және әскери коммунизм саясатының ең басты көрінісі бұл азық-түлік салғыртының енгізілуі балалар. Және мен коэффициент бойынша түсіндіргендігімді оқытар дұрыс айтып отыр. Бұл қалай көрініс берді десек, адамдар ол кезде жалақы берілген жоқ, білесіздер. Адамдардың жалақысы азамат соғысы кезінде өніммен беріліп отқан еді. Және адамдар өздерінің тапқан өнімінің 10-9% мемлекетке өткізіп отырды. Және тек қана тапқан табысының немесе өнімнің алған бір бөлігін өзінде сақтауға мүмкіндік алды. Енді өздеріңіз көріп отқан шығарсыздар, әсіресе отбасын асырап отқан адамдар үшін бұл өте қиын жағдай болды, өйткені өзің таңның атысы күннің батысы жүріп тапқан дүниенің 10-9% мемлекеттің меншігіне беру деген енді бұл ақыл жетпейтін азап секілді. Және өзіңіз жақсы білетін бір дүние бар ғой, жалпы сол кезеңде өндіріс орындарындағы жұмыс мерзімінің кем дегенде 12 сағатқа созылғандығы балалар. Тіпті енді анау бірінші дүниежүзілік соғыс жылында 14 сағат тұрғандығын да сіздер жақсы білесіздер, жұмыс мерзімінің ұзақтығы өндіріс орындарында. Ал сондай ауыр жұмыстан өзіңнің тапқан табысыңның 10-9% бөлігін өткізу деген ол өте қиын жағдай балалар. Сондықтан осы бір мәселеге мұқият мән берерсіздер. Енді бұл біздің азық-түлік салғыртына қатысты атап өткен дүниеміз. Және мен сіздерге өзіңізге атап өткен тағы бір мәліметті де ұмыта қоймаған шығарсыздар. Бұл қай тұрғыдан әскери коммунизм саясаты бұл кеңестік биліктің зиянды зарын қоғамның назарына ұсынды және қоғам біртіндеп кеңес үкіметіне сенуден де қалып бара жатқан еді. Және сіздерге айтқам, кеңестік билік сол кезеңде өзінің қателіктерін жуып шаю үшін бір үлкен саясат бастады 1920 жылдың наурыз айында. Және ол қай саясат еді балалар? 1921 наурыз айында бастау алған саясат. Дұрыс айтасыздар, оны үш ақ әріппен белгілеген өте орынды, не оны жест деп қарастырсақ әлдеқайда әділетті жаңа экономикалық саясат, дұрыс айтасыздар. Енді сол жаңа экономикалық саясатқа сүйенетін болсақ, ол жерде азық-түлік салығы деген ұғымның бар екендігін де сіздер жақсы білесіздер. Бұл қыры, бұл жағы өздеріңізге өте жақсы таныс деген ойдамын балалар. 10-ші сұрақ енді тіпті талқылауға келмейтін сұрақ шығар. 19-ші ғасырдағы танымал маскот Ескендір Паевалардың авторы десек, біз Хакім Абайдың есіміне мән береміз. Енді соның ішінде тағы бір поэмасы бұл жерде қосылмаған, өйткені ол туындысы аяқталмаған сипатта болғандықтан әзімнің әңгімесі көп айтыла қоймайды. Ал дей тұрғанмен шығыстың көне дастандарының негізінде жазылған Масғұт және Ескендір деген поэмалардың бар екендігінен сіздер хабардарсыздар балалар. Әрине қазір көргенге көзге жеңіл, бірақ дәл 2020-ның маусымында ұбт тапсырсаңыз сіздерге қиындық тудыратын сұрақ болар еді. 11-ші сұрақ, былтырғы оқу жылында жалпы 2020 жылы маусымда ұбт тапсырған оқушылар үшін өте бір ауыр тиген сұрақтардың бірі мына 11-ші сұрақ балалар. Қазір қарағанда иә, бірден оны 4 деп белгілей салу ешқандай қиындық тудырмауы мүмкін, бірақ дәл сол кезде сіз ұбт тапсырсаңыз бұл сұрақты көргеніңізге өкінетін едіңіз. 1949 жылы шақырылған Қазақстан коммунистік большевиктер партиясының съезі нешінші десе, 4-шіге мән берерсіздер. Бұл съезде енді қабылданған басты шешімдердің бірі Жұмабай Шаяхметовтің мерзімін ұзартуымен байланысты болды. Және сіздер жақсы білесіздер, Жұмабай Шаяхметов 1924 жылға дейін Қазақстан коммунистік большевиктер партиясының бірінші хатшысы деген лауазымды атқарды. Енді бірінші хатшы деген лауазымның совет заманында Қазақстандағы, соның ішінде Қазақ КСР-індегі ең жоғары лауазым екендігін білесіздер. Алайда Жұмабай Шаяхметов 1954 жылы өз қызметінен кетуге мәжбүр болғандығын айттық. Себебі сол кезеңдегі билік оны аса қатты қолдай қойған жоқ. Тіпті тың игеру саясатына қатысты Жұмабай Шаяхметовтің білдірген пікіріне билік сол кезеңде басқаша жауап бергендігін көріп отырсыздар. Яғни Жұмабай Шаяхметов тың және тыңайған жерлерді игеру идеясына қарсы болған, ал сол қарсылық үшін тіпті қызметінен кетуге де мәжбүр болды. Осы сұрақты қарастыра отырып мен нені меңзеп отырмын? Яғни сол кезеңде КСРО-ның билік басына кім келген еді 1924 жылы? Соншама Жұмабай Шаяхметовті қызметінен аластатындай кім бар еді? КСРО басшылығына дедім, ерлан сұраққа мұқият болу керек. Бұл жерде КСРО басшылығына Хрущев келді.
дұрыс айтасыздар. Хрущев келді, дұрыс айтасыздар, КСРО басшылығына және Қазақстанда Жұмабай Шаяхметовті Панталапей Пономаренкомен алмастырған болатын. Енді бұл жерде ол пікірмен келісуге болады. Иә, Жұмабай Шаяхметовтің орнына Пономаренко келгендігінен сіздер хабардарсыздар. Яғни Қазақстандағы бірінші хатшы лауазымына Пономаренко тағайындалды 1954 жылы. Ал Никита Сергеевич Хрущев КСРО-ны қай жылда басқарғандығынан хабардарсыздар. Ол Кеңес Социалистік Республикалар Одағын 1954 жылдан бастап 1964 жылға дейінгі аралықта басқарған еді балалар. Тың игеру дегеннен шығатын тағы бір мәселе жалпы тың игеру саясаты еліміздің солтүстік өңірлерінде жүргізілгендігінен хабардарсыздар. Әсіресе бұның солтүстік Қазақстанмен байланысты, Көкшетаумен байланысты, Қостанаймен байланысты, Ақмоламен байланысты, Павлодармен байланысты екендігін. Жалпы алты облыстың мәселесі өздеріңізге өте жақсы таныс деп ойлаймын. Яғни бұл саясат солтүстік Қазақстан облысын қосып есептейтін болсақ, еліміздің солтүстік өңірлерінде жүргізілгендігінен хабардарсыздар деген ойдамын балалар. Енді тың және тыңған жерлерді игеру саясатының жағымсыз тұстарының бізге келгенде өте көп екендігін білесіздер. Әсіресе орасан зор аумақты жыртып, оның орнын жаңағы шабындық жерлермен егістікпен алмастырып жатқандықтан сіздер бір нәрсені бір мәлімдемен жақсы білетін шығарсыздар. Бұл де дәстүрлі мал шаруашылығына үлкен зиян келтірді. Тұрған марал өтініш, менің ойымды сәт сайын бөліп жіберіп жатсыздар, сондықтан түсіністікпен қарауларыңызды сұраймын, өйткені алаңдатып жатсыздар. Былай қарасаңыздар, сабаққа үлкен байланысы жоқ мәселе, бірақ оны чатқа жазудың ешқандай қажеттілігі жоқ деп ойлаймын. 12-ші сұраққа қатысты. 2014 жылы 11-ші қарашада Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың Қазақстан халқына арналған жолдауы. Енді бұл ретте елбасы жолдауының нұрлы жол және болашаққа бастар жол екендігінен хабардарсыздар деп ойлаймын. Сондықтан мұқият боларсыздар. 2014 жылы 11-ші қарашада Назарбаевтың Қазақстан халқына арналған жолдауы қалай аталады десек, нұрлы жол болашаққа бастар жол деп аталады балалар. Енді бұл мәлімдеме өздеріңізге таныс. Дей тұрғанмен енді анау төбесінде тұрған дағдарыстан жаңару мен дамуға дегенді көріп отырсыздар. Дағдарыстан жаңару мен дамуға негізі 2009 жылы бағытталған 2009 жылы жүзеге асқан саясат. Ұлы даланың жеті қыры бұл 2018 жылы жүзеге асқан саясат. Ал Қазақстан 2030 стратегиясының 1997 жылы қабылданғандығынан хабардарсыздар деп ойлаймын. Ал енді болашақтың іргесін бірге қалаймыз деген бұл енді үлкен мәлімдеме ғой. Ең бастысы негізгі жауап нұсқасын көріңіздер. Бізде 2014 жылы 11-ші қарашада Назарбаевтың Қазақстан халқына арнаған жолдауы қалай аталады десе, нұрлы жол болашаққа бастар жол деген мәлімдемеге мұқият боларсыздар. Жалпы қаңтар айындағы ұбт-ны тапсырып жатқан оқушылар бұл жерде бір нәрсеге мақсаттанып қалмаса екен деймін. Қаңтар айындағы ұбт-ны бұған дейін де айттық, біз талқыладық. Негізі қарастырылып жатқан сұрақтардың 60-70%-ның тікелей 2020 жылғы маусым айындағы нұсқалармен қатыстылығы бар екендігін байқап жатқан шығарсыздар. Сол себептен бұл жерде бір үлкен трагедия туындатудың қажеттілігі жоқ. Егер кімде кім шын мәнісінде жұмыстап, кешенді 6-9 сынып аралығында білім алып, өзінің білімін жетілдіріп жатса, ол оқушыға үлкен қиындық туындатпайды. Жалпы бізде мынандай бір мысал қалыптасқан, егер кім үшін болмасын қаралған сұрақтар қиындық туындататын болса, онда ОБТ әділетсіз немесе өте қиын, не болмаса тіпті миға сыймайтын сұрақтар келді деген секілді жалған афишалар қаптап кетеді. Сондықтан бұл жердегі ең басты нәрсенің де өздеріңіз бағытын көріп отырсыздар ғой. Егер нұсқалдау жұмыстарымен жақсы жұмыс жүргізсеңіздер, одан бөлек біліміңіз жүйелі түрде болатын болса, онда сізге 2021-дің қаңтар айындағы ОБТ ешқандай қиындық туындатпауы тиіс. Бірақ менің бүгінгі жүргізіп жатқан саясатым сіздер өздеріңіз куә болып отырсыздар, қандай бағытта жүзеге асып жатқандығын. Әсіресе бұл ретте мен бір сұрақты қастырып оның жауабымен шектеліп жатқан жоқпын. Мен керісінше соның төңірегінде соған ең жақын жатқан қандай сұрақтар бар, оларды да қоса қарастырып отырмын. Бұндай саясат ұстанудың негізгі себебі де түсінікті деп ойлаймын, өйткені кез келген ОБТ-ға барған кезде сіздер өздеріңізде куә болып жүрсіздер, әрбір пробный сайын кейде бір жауап, кейде келесі бір жауап, немесе тағы бір жауап алдыңыздан шығып жатады. Сол тұрғыдан мені кеше тапсырған оқушыларымыз менің сөзім дәлелдейді деп ойлаймын. Егер сол болса, немесе жай ғана қаңтар айындағы нұсқаларды көзі шалған оқушылар болса, ол сұрақтардың барлығы тікелей өздері оқыған онлайн курс барысында менімен бірге дайындалған, қамтылған сұрақтар екендігінен хабардар деп ойлаймын. Өйткені ол жердегі сұрақтардың басым көпшілігі 2020-ның маусым айымен байланысты балалар. Сондықтан бұл жерде үлкен проблема туындамау керек.
келесі мәселе. Енді келесінің төңірегіне назар аударсақ, келесі бетте бізде қарасаңыздар, Сырдарияның отырар алқабын бір жерде орналасқан орта ғасырлық қала деген. Енді бұл қаланың отырар екен темір дейтін теміржол саны деген сіздер жақсы білесіздер, сол себептен бұл сұрақ сізге қойылды. 14-ші сұрағымыз 1716 жылғы жағдаймен байланысты. Жалпы мұқият қарасаңыздар, сұрақ нақты берілген 1716-1717 жылдары мынау Ертіс деген өзеннің бойында тұрғызылған мекенсіздер деген. Жалпы енді әлгі Ертіс деген өзеннің еліміздің солтүстік өңірінде екендігін жақсы білесіздер. Сол кездегі билік Қазақстан аумағын жаулауды бекіністер салық жүзеге соғып талпынған еді. Яғни бұл кездегі патша үкіметінің, соның ішінде бірінші Петр үкіметінің саясаты да түсінікті. Олар бекіністерді тұрғызу арқылы қазақ өлкесін деп жаулауды да көздеген еді. Ендеше осы ретте біз үшін 1716 жылы салынған бекініс қандай десек, омбы бекініс екендігіне, ал 1717 жылы қабылданған бекіністің Железинск екендігіне, ал енді мына Семей өскеменнің жағдайы өздеріңе таныс деп ойлаймын. Балалар, Семей бекінісінің салынған жылы қай жыл еді? 1718. Мына жерде мына Ерланның жауабын көрдім. 1718-ге мұқият боларсыздар. Бұл енді Семей бекінісінің салынуы. Ал өскеменге қатысты туындайтын болса, сұрақ онда 1720. Енді өскеменге қатысты 1720-ны айтуға болады. 15-ші сұраққа қатысты. Жошы ханның ұрпағы болған билеуші деп жатады. Бұл ретте мына жерден Әбілқайыр деген жалпы біз әлгі билік басында болған азаматтардың барлығын Шыңғыс хан тарататындығымыз белгілі. Ал енді мәселені сол түнгіктен бастап қарастыратын болса, да бірінші кезекте біз Шыңғыс ханды атап өтуіміз керек. Сонымен Шыңғыс хан деп мәселемізді атап өтейік. Шыңғыс хан деп бірінші мәселемізді атап өтейік. Және сол Шыңғыс хан ол кім деген сауалға қатысты оның жошы екендігінен хабардарсыздар. Ал сол жоржының ұлдарының ішінде бір тама төбесеуін атап өтейін. Мынау бірісі бұл жерге енді жасы жағынан үлкендігін пайдаланудерге қатысты. Орда еженемлік тарбасының есімінің баты екендігінен хабардарсыңдар. Немесе бір деректерде бату деген атпен танымал. Одан кейін үшінші баласын тағы жазып өтейік. Берке деп атап өтейік. Тағы 4-ші баласын атап өтейік, Тоқа темір дейік. Және тағы баласын атап өтейік, 5-ші баласы ретінде ол жаңа біздің қарастырып отырғанымыз Шайбан. 5-ші баласы Шайбан. Ал осы Шайбаннан тарайтын ұрпаққа қатысты мәлімдеме қозғалса, осы Шайбанның ұрпағы Әбілқайыр болды. Сол себептен оны Шайбан Әбілқайыр деп те атайтындығын білесіздер. Сонда осыдан шығатын қорытынды көріп отқан шығарсыздар. Әлгі біз айтып отқан Әбілқайыр қалайша жошының ұрпағы болады десе, Әбілқайыр жошының Шайбан деген баласынан тайды. Балалар осы жер түсінікті болса, әдеттегідей белгі бере қоярсыздар. Жалпы осындай подход жасауының негізгі түсінікті деп ойлаймын. Өйткені бізде мынау көбінесе сұрақ жауабына жұмшасып айтады да, бұның түптің кейде өңілмей жатады. Бұл осындай сұрақ келгенде бұның астары өңілмей өтеңізді. Өйткені кез келген ортаға дайындалып жатқан оқушы өзін жинақы сезіну керек. Бұл жерде ең бастысы жинақылық қой. Сондықтан бұл да бір тиянақтылықтың, жинақылықтың жоғары деңгейдегі белсенділіктің белгісі деп қабылдау керек. 16-шы сұрағымыз. Орта ғасырда қалалар құрылысының жүйесі негізінен үш бөліктен тұрған дейді. Бұл нені білдіреді? Бұл ретте біз тұрғындардың әлеуметтік теңсіздігі деген жауап нұсқасын қарайық. Яғни қалалар үш бөліктен тұрған, ол тұрғындардың әлеуметтік теңсіздігімен байланысты деп отырмыз. Ендеше осы сөзіміз дәлелді болу үшін біз өзімізше орта ғасырда қалаларды мынандай мағынада қарастырып көрейік. Қаланың орталық бөлігі деп қарайық. Қаланың орталық бөлігінде кімдер тұрған десек, бірінші кезекте біз негізінен қаланың негізгі орталық бөлігінің цитадель екендігінен хабардарсыздар деп ойлаймын. Бұл енді көбінесе әкімшілік басқару жағынан қатысты айтатын ұғым ғой. Ал одан бөлек қаланың ауқаттылатын байлар тұратын бөлігінің қалай аталатындығынан хабардарсыздар деп ойлаймын, ол шахристан деп аталады. Бұнда әлгі ауқаттылар байлар өмір сүреді деп. Және оның сыртынан қоршалған тағы бір қабаттың бар екендігін білесіздер. Енді бұл қабат өздеріңізге тіпті жақын таныс болу керек. Бұл қабат бізде рабат деген атпен танымал балалар. Ал рабат деген көбінесе
кедердің тұратын бөлі деп ойлаймын. Яғни мен бұл мысал арқылы нені дәлелдегім келіп отқандығын өздеріңіз көріп отқан шығарсыздар. Рабат салу арқылы, Шахристанды салу арқылы, тәрелді салу арқылы негізінен көрсетім келіп отқан нәрсе, яғни адамдар өздерінің әлеуметтік жағдайына қатысты қоғамда осылай жіктеліп отыр. Енді орталық бөлікті цитадель деп аттедік, оның сыртында Шахристан бар дедік, оның сыртында Рабат бар дедік. Яғни бұл қоғамда адамдардың бай немесе кедей болып бөлінуіне байланысты жіктелу екендігіне мұқият назар аударарсыздар, балалар. 17-ші сұрақ сол өздеріңізбен бірге айтып жүрген сүйікті де сүйкімді сұрақтардың бірі. Қазақ КСР-нің алтын және алмаз қорының құрылған жылы 1991 жыл деген. Әрбір нұсқада 2020 жылы кездесетін үш сұрақтың біреуі дәл осы Қазақ КСР-нің алтын және алмаз қорының құрылуымен байланысты еді. Енді Қазақ КСР деген түсінікті айтудағы негізгі мақсат түсінікті деп ойлаймын, және сіздер бір нәрсені ұмыта қоймаған шығарсыздар. Қазақстан Республикасы деген ресми түрде ұғымның қабылдануы 1991 жылдың қай күніне сәйкес келеді, балалар? Маған күнін айта қойыңыздаршы. Бәрекелді, бәрекелді, дұрыс айтасыздар. Қазақстан Республикасы деген нақты құжат жүзіндегі түсініктің қалыптасуы ол 1991 жылдың 10-шы желтоқсанына сәйкес келеді. Мен курс 18-19 ағым жарып жатсыңдар, енді сөз жоқ. Молодцы. 1991 жылдың 10-шы желтоқсанына сәйкес келеді. Осыған да мұқият болыңыздар. Бұл Қазақстан Республикасы деген нақты ұғымның қалыптасуына байланысты, балалар. Енді осы жерде мен оны нешін айтып отқандығымды түсініп отқан шығарсыздар, яғни дәл 1991 жылдың 10-шы желтоқсанынан бастап біздің еліміздің атауы ресми түрде Қазақстан Республикасы деген атаумен белгілі болды. Сонда балалар, бұдан шығатын қорытынды, еліміз Қазақстан Республикасы деп аталғанға дейін тарихи құжаттарда қандай атпен танымал болып келген? Қазақстан Республикасы деп аталғанға дейін. Иә, дұрыс айтасыздар. Оған дейін Қазақ КСР деген атпен танымал болып келген еді. Бәрекелді. Келесі бір 18-ші сұрағымыздың төңірегінде жұмыстанып көрейік. 1822 жылы хандық билік қайта жойылған дейді. Бұл ретте біз әрине орта жүздің жағдайына мән беретіндігіміз түсінікті. Сонда енді біз бұл мәселені әрине тарқатып айтуымыз тиіс. 1820 жылғы жағдайды еске түсіріп, сол бағытта жұмыстанып көрейік. Бұл ретте енді бірінші айтатын мәлімеміз 1822 жылдың жағдайына қатысты хандық биліктің орта жүзде жойылғандығы. Сонымен өзіміздің бірінші фактымызды атап өтейік. Хандық билік қайда жойылды десе, орта жүзде жойылды дейміз, балалар. Бұны бірінші басты факты деп келтіруге болады. Және екінші маңызды нәрсеміз жалпы бұндай оқиғаның жүзеге асуының негізгі себептерінің бірі орта жүздің ресейге қосылуымен байланысты. Балалар, орта жүз қай жылы ресейге қосылған еді? Дұрыс айтасыздар, 1740 жылы орта жүз ресейге қосылған еді. Орта жүз ресейге қосылған еді. Енді мен 1740 жылы орта жүздің ресейге қосылып неге айтып жатқандығымды түсініп отқан шығарсыздар, өйткені орта жүздің ресейге қосылғандығынан кейін бұл жүзде хандық билікті жоюға да үлкен кедергілер бола қойған жоқ. Бірақ дейтұрғанмен біз тағы бір фактіні ұмытпауымыз керек. Дәл осы кезеңде орта жүздің соңғы хандарының бірі Уәли қаза тапқан болатын. Уәлидің қаза тапқан жылы қай жыл еді, балалар? Дұрыс айтасыздар, 1819. 1819 жылы Уәли деген хан қаза тапты. Және осы оқиғадан кейін, яғни көріп отырсыздар, орта жүздің ресейге 1740-та қосылғандығын атап өттік. Уәлидің 1819 жылы орта жүздің соңғы ханының қаза тапқандығын атап өттік. Ендеше 1822 жылы хандық билікті жоюға толық мүмкіндік қалыптасты. Және төртінші мәселені осы қырынан атап өтетін болсақ, төртінші мәселе бұл ретте сөз жоқ, өздеріңізде жақсы біліп отқан шығарсыздар. Негізгі реформа қабылданды, және ол реформа Сібір қырғыздарының жарғысы деген атпен танымал болды. Сібір қырғыздарының жарғысы деген атпен танымал болды. Яғни орта жүзде хандық билікті жойған ереженің аты қалай аталады деген сауал туындайтын болса, біз оны Сібір қазақтарының жарғысы дейміз. Бірақ енді бұл ретте қырғыздар дейтін түсініктің бізге қатысты қолданылып тұрғандығынан хабардарсыздар деп ойлаймын. Жалпы қырғыз деген түсінікті дәл сол кезеңде бізге қатысты қолданған болатын. Негізі өзімізге бейім деп айтатын болсақ, бұл ереже Сібір қазақтарының жарғысы деген атпен танымал болды.
Және ол реформаның авторы, сол кезеңдегі Батыс Сібір өлкесінің генерал-губернаторы Спиранский екендігінен де хабардарсыздар. Яғни 1822 жылғы Сібір қырғыздары немесе Сібір қазақтары туралы жарғының авторы кемесе, біз оны Спиранский деп атап өтеміз болды. Және 6-шы мәлімдемені де атап өтсек болады, дәл сол енгізілген жүйе бойынша бізде қандай басқару жүйесі қалыптасты десек, қазақ даласында округтік басқару жүйесі қалыптасты болды. Енді бұған дейін қазақтың сайын даласында бұндай ұғымның болмағандығын сіздер жақсы білесіздер. Ал енді осы кезеңнен бастап ресей өзіндік басқару жүйесін енгізе бастады патша үкіметі. Округ, болыс, ауыл деп атап өтейік. Бұл кезекте енді 1822 жылғы реформа бойынша негізгі әкімшілік басқару жүйесі округ, болыс және ауыл болып бөлінді балалар. Осыған да мұқият назар аударуларыңызды сұраймын. Яғни 1822 жылғы реформа бойынша әкімшілік басқару жүйесі қалай бөлінді десек, округ, болыс және ауыл болып бөлінгендігіне мұқият назар аударасыздар. Енді өздеріңізге төтесінен қойғым келіп отқан сұрақ, әрбір округтің құрамында қанша болыс болды балалар? Білсек нақты жауап берейік, егер күмәндансақ, жазудың қажеттілігі жоқ. Дұрыс айтасыздар, 15-20. Мына жерде мен Арайлым мен Диана дұрыстап өтті, бәрекелді. Округтің құрамында 15-20 болыс болды. Ал әрбір болыстың құрамында қанша ауыл болды? Дұрыс айтасыздар, әр болыстың құрамында 10-12 ауыл болды. Ал енді әрбір ауылдың құрамында қанша шаңырақ болды десек, ол жерде сіздерге ешқандай да қиындық болмауы керек. Әрбір ауылдың құрамында 50-70 шаңырақ болды. Жақсы, бұл енді біздің атап өткен негізгі мәселеміз 1822 жылғы ережеге байланысты. Бірақ енді бұл бөлікті қарастыра отырып, біз тағы бір нәрсені ұмытпауымыз керек. Бұл әрине 1824 жылғы жағдайға байланысты. Енді бірінші мәселеміз 1824 жылы қай жүзде хандық билік жойылғандығынан сіздер хабардарсыздар. Ең бірінші кезекте біз 1824 жылы кіші жүзде хандық билік жойылды дейміз. 1824-те. Екінші атап өтетін мәселе кіші жүздің Ресейге қосылған жылы қай жыл балалар? Дұрыс айтасыз, 1731 жыл. Енді өздеріңде байқап отқандарыңдай, кіші жүз Ресей құрамына қосылғаннан кейін бұл жүзде де хандық билікті жоюға барынша мүмкіндіктер жағдайлар жасап бақты сол кезеңдегі патша үкіметі. Және бұл кезеңдегі тағы да баста атап өтетін фактілеріміздің бірі десек те болады. Бұл әрине негізгі мәлімдеме ереженің қалай аталатындығы. Иә, ол кезеңдегі ереже Орынбор қырғыздары туралы жарғы деген атпен танымал. Немесе Орынбор қазақтар туралы жарғы десек те болады. Орынбор қырғыздар туралы жарғы дейміз. Яғни кіші жүзде хандық билікті жойған құжат қалай аталады десе, кіші жүзде хандық билікті жойған құжат бізде Орынбор қырғыздар туралы жарғы деп аталады. Және төртінші мәселені де жаңа өздеріңіз орында атап өттіңіздер. Ол жерде ол ереженің авторы Эссен екендігі. Яғни сол кезеңдегі Орынбор өлкесінің губернаторы Эссен дәл осы Орынбор қырғыздар туралы жарғыны жасап шығарған болатын. Және бесінші мәліметке де назар аударуымыз керек. Бұл ретте кіші жүздің соңғы ханы кім дегенге қатысты. Сол кезеңде Шиғазы деген кіші жүздің ханын патша үкіметі арнайы қызметке шақырып, оны да биліктен аластатқан болатын. Сөйтіп отырып, бұл жерде біз кіші жүздің соңғы ханы кім десек, Шерғазы деп атап өтеміз балалар. Сосын жалпы 2020 жылғы маусым айындағы нұсқалармен жұмыс жасап отырсаңыздар, 1844 жылы да Орынбор қырғыздарына қатысты қабылданған ереже бар. Сол кезде сіздер өздеріңіз байқап жүрген шығарсыздар, 1844 жылғы Орынбор қырғыздары туралы ережеге сәйкес анау билер қызметін шектеу деген мәселе қамтылған болатын. Бұл сұрақ өздеріңізге таныс та шығар деп ойлаймын. Сондықтан 1844 жылы Орынбор қазақтарына қатысты қабылданған ережеде қарастырылған негізгі мәселе қандай десе, билер қызметін шектеу мәселесі көтерілді дегенге де мұқият боларсыздар. Ал бірақ тақырыптың шеңберінде жұмыстана отырып, біз бір мәселені ұмытпауымыз керек. Негізгі кіші жүзде хандық билікті жойған ереже ол мынау 1824 жылғы Орынбор қырғыздары туралы жарғы балалар. Осыған мұқият боларсыз. Енді бұл әрине кіші жүздің жағдайына қатысты біздің атап өткен негізгі мәліметіміз. Біз бұл арқылы жалпы екі бірдей ірі реформаның жүзеге асқандығына баға беріп өттік. 1822 жылы орта жүзде хандық билік жойылса, ал 1824 жылы кіші жүзде хандық билік жойылғандығын өздеріңізбен қоса қарастырдық балалар. Яғни бұл қазақстанда жүзеге асырылған саяси реформалардың түпкі астары да хандық басқару жүйесін түп тамырымен жойып, тікелей патшалық үкіметке тәуелді мемлекет жасақтау еді.
Бірақ күші жүздің жағдайын қарастырып отырып, біз бір нәрсені ұмытпауымыз керек. Бұл ретте менің айтқым келіп отқаны, күші жүздің бір жерінде хандық билігі ұзақ уақытқа шейін сақталып қалды, өздеріңіз білесіздер. Енді сол кезең үшін ұзақ уақыт ол әрине Бөкей ордасында. Енді Бөкей ордасында хандық билік қай жылға дейін сақталды балалар? Дұрыс айтасыздар, 1845 жылға дейін. Бәрекелді. Бұл мәселені де дұрыс меңзеп отырсыздар. 1845 жылға дейін Бөкей ордасында хандық билік сақталды. Немесе бұл сөзіміз толықтай дәлелді болу үшін біз тағы да бір фактіге мұқият назар аударуымыз керек. Бұл ретте Жәңгір ханның есімі сіздерге жақсы таныс болу керек. Жәңгір хан 1845 жылға шейін билік етті. Яғни Жәңгір билік етіп отқан кезеңде бұл аймақта хандық билік жойылған жоқ балалар. Осыған да мұқият назар аударып қарасыздар. Сонымен біздің атап өткен негізгі мәліметіміз Бөкей ордасында 1845 жылға дейін хандық билік сақталды дедік. Және кімнің есімімен байланысты деген кезде Жәңгір ханның есімімен байланысты деп атап өттік балалар. Келесі 19-шы сұрағымызға қатысты. Ерлан, бізде барлық жағдай дұрыс деп ойлаймын. Дауысыңыз естіліп тұрса белгі бере қойсаңыздар. Бәрекелді. 19-шы сұрағымыз. Ежелгі Қытай деректері бойынша шамамен 600 мың адамы және 120 мыңға жуық жауынгер болған ел. Бұл жерде қаланың жағдайы сіздерге таныс. Бірақ мен сіздерге қарапайым ғана схеманы көрсеттім. Өздеріңіздер, біз бұл ретте 600 мыңды 5-ке бөлген болатынбыз. Естеріңізде шығар. Онлайн курс барысында 5 иелік себебі мемлекет, қаңлы мемлекеті 5 иелікке бөлінген. Осыған мұқият боларсыздар. Халықтың саны қанша десе 120 мың деген. Сонда 5 иелікке бөлінген халықтың саны шығар. Жалпы халықтың саны міне 600 мың болса, 5 иелікке бөлгенде 11 саны шығып тұр 120 мың. Осыған мұқият боларсыздар. Ерлан, қытып жатырмыз ба, жоқ барлығы дұрыс па? Жақсы. Енді әркімде өзінде туындап жатқан интернет болса мұқият боларсыздар. Мен сол үшін де кейде арнайы осылай Ерлан сияқты оқушыларды бекітіп отырмын. Өйткені кейде оқушылардың жеке өзінде интернетте проблема туындаса сұрап жатады, қарап жатыр деген секілді. Өздеріңіздегі интернеттің сапасына бір көңіл бөліп қойсаңыздар. Сонымен қаңлылардың халқының саны 600 мың және оны 5 иелікке бөлсек жауынгердің санын шығады дедік. Бұл ретте 120 мың жауынгер бар екендігіне мұқият назар аударып қарарсыздар балалар. Енді қаңлылар туралы шіркінау көп нәрсе айтуға болады. Енді бірақ дей тұрғанмен негізгі дерек көзінің бұл мемлекетке қатысты Қытай деректері екендігінен сіздер өте жақсы хабарсыздар. Сондықтан қаңлылар туралы жалпы үйсіндер туралы қандай да бір дерек көзін сұрайтын болса, біз негізгі бірінші кезекте дерек көзі ретінде Қытай деректеріне сүйенеміз. Бірақ енді әрине қаңлылар туралы бүкіл дерек көзі Қытай деректері деп айтудан аулақпын, өйткені қаңлылар туралы жазылған парсының да деректері бар екендігі мынау үнділердің Махабхараты дейтін дастаны бар екендігін енді сіздер хабардарсыздар деп ойлаймын. Сондықтан бірақ толық бір нәрсені айтуға болады, негізгі дерек көзі Қытай дерегі деп балалар. Енді бұл жерде ешқандай қиындық туындамауы тиіс. Интернетіміз жақсы ұстап тұрған кезде қорытынды бір сұрақты талдап өтейік. Біздің тарапымыздан тағы бір сұрақ, енді 23 сұрақ бұл ретте мәтін деңгейінде. Бірақ енді қазір бір нәрсеге әлі көз жеткізбей жатқан шығармыз. Бізде 15 сұрақ болғандықтан бір түрлі балыңды көрген кезде шамалы настроение кететін шығар. Кейде ондай жағдай болады ғой. Қазір 15 балл болғандықтан бір түрлі ішінен 10-14 деп шығып тұрса 20 балға көз үйренген кішкене қиындау секілді. Ал дей тұрғанмен енді осы аралықты қарастыра отырып сіздер маған 20 сұраққа өздеріңіз жауап берген дұрыс еді. Себебі бұл нұсқалардың бір төркінімен өздеріңізде жұмыстанып жүрсіздер. Сондықтан бұл ретте жауап беруде қиындық туындамайтын шығар. Иә, дұрыс айтасыздар. Ол жастай пайдалы күзетші болып істеген, өзін алғаш рет кәсіби жағынан сынап көруі қазақ ауызша шығармашылығының өзіндік фестивалі болған Қоянды жәрмеңкесінде ән сылу еді дейді балалар. Бұл ретте Қоянды жәрмеңкесі қайырлашылғандығын төбесіне жазып кетейік. Қоянды жәрмеңкесі бізде 1848-де ашылған еді. Белгілі қазақ әншісі Ғаббас Айтбаевтың, Қали Байжановтың әндерін тыңдап, сазгер Жаяу Мұсамен танысқан ол өз шеберлік етілудің қажет екендігін сезінді. Ол өз репертуарын байытып, темге кәсіби әнші ретінде оралды. Оның шабытты өнері бүкіл республикаға белгілі болды. Ол сонымен бірге қазақтың тұңғыш кәсіби театрын ұйымдастыруға да белсенді араласты. Бұл ретте қазақтың кәсіби театрының қай жылы құрылғанын атап өтейік. Қазақтың тұңғыш кәсіби театры 1926 жылдың дәл осы қаңтар айында ашылған еді балалар. Қызылорда қаласында, сіздер жақсы білесіздер, Қызылорда қаласында тұңғыш қазақ театры ашылды. 1933 жылы ұйымдастырылған музыкалық студияға ол алғашқылардың бірі болып жазылды. Алайда 1934 жылы күзде
талант тенді науқастанып қайтыс болды дейді. Бұл ретте біз Эмиль Шопен туралы айтып отырмыз. 1925 жылы Париждің төрінде, ал 1927 жылы Германияның майындағы Франкфурт қаласында өнер көрсеткендігінен сіздер жақсы хабардарсыздар деп ойлаймын. Балалар, енді бүгін жалпы бағыт-бағдар, соның ішінде кішкене ұбыта алдында сенімділікті күшейту бағытында өткенді қайталау еске түсіру мақсатында бағытталған жұмыс болды. Кешеден енді бір сыпыра жұмыс жасағандай болдық, дей тұрғанмен бүгін бір нұсқаны талдап өтсек деген ниет ой болған, және ол ойымыз толықтай жүзеге асқан секілді. Жалпы мен нұсқа алдауға бағыт-бағдар беріп, қалай жұмыстанған дұрыс, қандай бағытта жұмыстанған дұрыс деген бағытта шеберлік сабағын, шеберлік сағатын өткізуді көздеген болатынмын. Мен ойлаймын, бүгінгі сабақтың да өздерің үшін берері болды, және ОБТ-ның алдында әйтеуір бір қайталап алсақ деген ниет мақсат орындалғандай. Ендеше өздеріңізге осы бағытта ризашылығымды білдіргім келеді. Әрине, мен үнемі айтатын бір тіркес сөзім бар, жүрек түркін сайрап тұр, Құдай бірақ байлап тұр деп. Көп нәрсе айтуға да болады, бірақ дей тұрғанмен сабырмен, осылай байыппен өткізгенге, сабақ қарастырғанға, дұсқа талданға не жетсін. Енді бізде жоба жоспары өте көп. Мен қазір тағы да бір жасайтын шаруаларым бар. Негізі бүгін жоспарымда болмаған, өйткені бүгін басқа жоспар қарған едім. Негізі бұл сабақ кеше өту керек болған, кеше бір 2 сағаттың көлемінде өтпе деп ниеттенгем. Бірақ енді кеше бір жарты сағат сұрақ алмастық қой, көрдіңіздер. Кешенің өзінде де бір жарты сағат отырдық. Кеше өткенде тіпті жақсы болатын, бірақ енді ол мәселе техникалық жағдайға байланысты жүзеге аспады ғой. Сондықтан бүгінгі сабаққа қатысқан оқушыларға, белсенділік танытқан оқушыларға өзімнің тарапымнан ризашылық білдіргім келеді. Және бір мәселені жаңа өздеріңізге атап өттім. Дәл қазір менің Instagram парақшамда сауалнама жүріп жатыр. Дәурен Санғалиевтің ақпан айының ортасында шығатын Қазақстан тарихы кітабына тапсырыс бересіз бе деген. Сол сауалнама сіз үшін маңызды болса, міндетті түрде белгі беріп, плюс батырмасын бассаңыздар болады. Ал онлайн курсқа қатысты мәліметтің ОБТ академиясында негізгі парақшада шығып жатқандығын өздеріңіз көріп жатсыздар. ОБТ академиясының парақшасында 25 қаңтар күні басталатын менің онлайн курсыма тіркеу жүріп жатыр. Бұлай да сабақ бұйыртса 25 қаңтарда басталады, 24 қаңтар тіркелу аяқталады. Сондықтан оған да бейжай қарамауларыңыз сұраймын, құрметті шәкірттер. Енді менің астарым, менің жолбарыстарым мына жерде отыр, менің онлайн курстың шәкірттері. Сіздер де менің батырларым, үлгілі қыздарым. Төңіректе сұрап жатқан ағайын болса, қаңтар айында соңғы онлайн курс болады деп ескерте қоярсыздар. Енді бұны да айту реті келгенде маңызды ғой. Сондықтан қаңтар айында соңғы онлайн курс болады. Себебі менің шәкірттерім жақсы біледі, біз бұйыртса наурыз айында Қазақстан тарихынан практикалық курс өтуді жоспарлап отырмыз. Сондықтан төңіректе жүрген, маңызда, айналаңызда жүрген ағайындарға бір айтып қоярсыздар. Ниеттеніп жүрген болса, не қазір жазылып жүріп жатыр. ОБТ академиясы деген Инстаграмдағы парақшаны білесіздер. Инстаграмдағы парақшасы ол жерде қалай жазылу керек, қателеспесем. Мен енді қателескен болсам, балалар жөндеп қоярсыздар, бірақ меніңше ол парақша Инстаграмда, қазір мен көрсетейін. Диана Рахметжанов. Меніңше біздің Инстаграмдағы парақша былай жазылу керек. Мен қателессем жөндеп қоярсыздар. Осы парақша қателеспесем. Дұрыс жаздым ба? ОБТ академиясы деген. Дұрыс жазылды-ау деймін балалар. Осы парақшада дайректке жазып, курс туралы қосымша мәлімет алдым, тіркелемесеңіздер, осы парақшаға тікелей жазсаңыздар болады. Ал дүниежүзі тарихынан бұйыртса, курс ақпан айында болады. Ол да ойда бар, ақпанның 20-сынан кейін бастайтын шығарымыз. Балалар, бүгінгі сабақ көңілдеріңізден шықса, бүгінгі сабақ өзінің діттеген мақсатына жетсе, белгі бере қоярсыздар. Біз бүгін өзіміздің кезекті бір шеберлік сабағымыз тәмамдадық. Бұйыртса, иә, 25 қаңтардағы сабақтар өздескенше, қауышқанша, бүгін мұндай сабырлы сабақ болып, бір мамыражай рахаттанып отырып, бір шай ішіп сабақ бергендей болдық қой, қазақша айтқанда шай ішіп сабақ беріп отқандай болдық, нұсқа талдағандай болдық. Дәл осы байыппен
мынау адамның аурасы ғой, адамның аурасы бәрінен де маңызды. Мен өзімдегі ауранды өздеріңізге беруге тырыстым деп ойлаймын. ОБТ-ға барғанда да сол қаңтар айындағы болама, кейінгі наурыз айындағы басқа да ОБТ-лар болса, дәл осындай сабырлықпен, салқынқандылықпен жұмыстану керек. Өйткені дәл сол сәтті уайымдағаннан сенің нәтижең төмендемесе артып кетпейді. Сол себептен бұл ретте нәтиже маңызды. Қай жағынан сабырлы болған жағдайда. Сондықтан да қазақтың сабырлы болса, қадірлі боласың деген сөзімен тәмамдағым келеді. Қайталап айтам, біздің курстарға жазылу мынау ОБТ академиясы деген парақшада дайректке жазу арқылы тіркелсеңіз болады. Қазақстан тарихынан онлайн курс 6-9 класс аралығын толықтай қамтитын, дегенде 17-18 сабақтан тұратын курс болмақ. Бұйыртса 25 қаңтар, алла нәсіп етсе, бастаймыз. Сабаққа деген жылы лебіздеріңізге, пікірлеріңізге рахмет. Бұйыртса дүйсенбі күні жүздескенше, аман сау болыңыздар.